Лунд университетінің профессоры Олаф Дигил полиамид ұнтағын пайдаланып, үш өлшемді принтермен 70 дана электрогитарасын жасап үлгерген. Оның сөзінше металл ұнтағын лазермен қатайту арқылы түрлі өрнек түсіріп, болат табақ, яғни гитара шанағын жасауға болады. SolidWorks компьютерлік бағдарламасы арқылы жобаланған музыкалық аспапты нидерландтық Xylog фирмасы жасап шығарған. Мұндай гитараның дыбыс сапасына күмәндана қарайтындар да бар. Ұлыбританиялық музыкант Тим Бричено солардың бірі. Электр гитараларға қатысты кең тараған жаңсақ пікірлердің біріне сәйкес, шанақтың ағаш болуы маңызды емес деп айтылады. Шектерлдің әсер ететін пикаптардың астындағы жай корпус қой деген сияқты. Бірақ гитараның резонансын тудыратын кез келген материал оның үніне әсер етеді. Бірақ кезінде үш өлшемді принтермен жасалған аспаптарда ғана ойнаған музыкалық топ құрған Олаф Дигил басқаша көзқарас ұстанады. Вибрацияға әсер етуші зат дыбыстың сапасына аз ғана ықпал жасайды. Бұлар электр гитара болғандықтан басқа электр гитаралардан көп айырмасы жоқ. Акустикалық гитара болса, онда сөз басқа. Өнертапқыш мұндай бағасы арзан музыкалық аспаптың сәл өзгеше үніне тұтынушылардың құлағы үйреніп кетеді деп сенеді. Мәншүк Асаутай, Нұртай Лаханұлы, Азат Ньюс.